Жаңа оқу жылының екінші күнінде оқушылар формаға ғана емес, кітап дәптерге де толығымен қол жеткізе алмай отыр. Ата-аналардың айтуынша, әдістемелік оқулықтардың тізімін мұғалімдер кеш берген. Осының салдарынан міне мынадай ұзынсонар кезек қалыптасқан. Баласының керек жарағын түгендей алмай жүрген ата-аналар мұндай жағдайдың үш аптадан бері жалғасып жатқанын айтып отыр. Балаларымыз бірінші класқа мектепке барды. Мұғалімдері уақытында сондай дәптерлер керек деп айта алмады бізге. Өйткені мектептерінде ремонт әлі бітпей жатқан. Ал келдік, жақсы біздің уақытымыз бар бұл дәптерді келіп алуға. Ажымыздағы адамдар қалай сұранып келеді бұл дәптерді алуға. Мұндай еще мен ойлаймын бұл дұрыс емес. Екі жыл болды, постоянно осылай ала алмаймыз тетрадь деген. Тығыз кітап туралы, кітап тетрадь туралы. Былтыр да бір айдай жүрдік сол тетрадьты ала алмай. Басқа нелерге бардық осы филиалдарына ала алмай. Жоқ, жоқ. Ал кітап дүкенінің қызметкерлері қажеттілікті өтеуге барынша тырысып жатқандықтарын айтады. Тіпті жұмыс уақыттары да ұзартылған. Менің өтінішім жалпы оқу жылы біткен кезде, оқу жылының соңында мұғалімдер ата-аналарға берсе, мынандай келесі жылы дәптер керек деп, оны олар тамыз айынан бастап ешқандай кезек сатып алатын еді. Міне қазір біз ертең сағат 10-нан түнгі сағат 12-ге дейін жұмыс істеп жатырмыз. Осы кезек болмасын деп. Енді халық көп.